Мы рады приветствовать вас на брифинге службы центральных коммуникаций с участием глав регионов. Сегодня в СЦК Западно-Казахстанская область. Приоритетами области является развитие нефтегазодобывающего сектора, нефтепереработка, машиностроение и АПК. Также следует отметить, что в регионе активно развиваются стратегически важные направления, такие как приграничное сотрудничество, транспортная инфраструктура и энергетика. О том, какая работа проводится по реализации государственных и отраслевых программ, а также задач, поставленных главой государства Нурсултаном Абишевичем Назарбаевым перед акимами, нам сегодня расскажет аким Западно-Казахстанской области Нурлан Аскарович Нагаев. В первую очередь мы благодарим вас за участие в нашем брифинге. И, Нурлан Аскарович, пожалуйста, вам слово. Қайырлы күн, құрметті журналистер, құрметті әріптестер. Батыс Қазақстан облысы еліміздің батысында орналасқан, батыс қақпасы болып саналатын 627 мың тұрғыны бар, 151 мың шаршы километр аумағы бар. Еліміздің жалпы ішкі өнімінде үлесі 5% құрайды, жалпы өндіріс өнеркәсібінде 10.5% құрайтын область. 2013 жылдың нәтижесі бойынша жалпы аймақтық өнім 1 триллион 134 миллиард теңгені құрады. Бұл жан басына шаққанда 2 миллион 700 мың теңгені құрайды. Елімізде өндірілетін газ конденсатының 99.5% Батыс Қазақстан облысында өндіріледі, және республикада өндірілетін газдың 46% Батыс Қазақстан облысында өндіріледі. Әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер жөнінде баяндап беруге рұқсат етіңіздер. Уважаемые журналисты, коллеги, я рад еще одной встрече. Возможности рассказать о социально-экономическом развитии Западно-Казахстанской области. Если привести статистические данные, то это площадь 151 тысяча квадратных километров, 627 тысяч населения. И доля области ВВП составляет 5%, в промышленном производстве 10.5%. Валовый региональный продукт по итогам 2013 года составил 1 триллион 734 миллиарда тенге, что составляет на душу населения 2 миллиона 700 тысяч тенге. В области добывается 99,5 конденсата, который добывается в нашей республике. И из всего добываемого объема газа республики 46% добывается также в нашей области. Область развивается согласно поручению главы государства, согласно тех основных показателей, направлений, которые были озвучены в стратегических документах «Казахстанский путь 2050», «Единая цель», «Единая страна». И разрешите мне доложить о социально-экономическом развитии. Раздаточные материалы у вас есть. Если будут дополнительные вопросы, я готов ответить. Атап өткендей, облысымыз, елбасымыздың Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ халыққа жолдауында көрсетілген басты басымдылықтарды ескере отырып, және соны басшылыққа ала отырып, дамып келе жатыр. Бұл жерде берілетін көрсеткіштер 2014 жылдың 8 айының көрсеткіштері. 8 айының көрсеткіші бойынша өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, өндіру, өңдеу өнеркәсібі барлығында өсу қарқыны байқалады. Атап айтсақ, құрылыс индустриясы, машина жасау, металлургияда 14-18% сәйкесінше өсім бар. Тау-кен өндіріс саласында 1 триллион 196 миллиард теңге, өңдеу саласында 91 миллиард теңгенің өнімдері шығарылды. Батыс Қазақстан облысында машина жасау өнеркәсібі, өңдеу өнеркәсібі жақсы жолға қойылған. Атап айтар болсақ, қазір Каспий теңізіндегі қазақстандық бөлігіндегі жүрген 22 кеменің үшеуі қорғаныс министрлігіне, 19-ы шекара қызметіне, олар Батыс Қазақстан облысында орналасқан Орал зенит зауытында құрастырып шығарылған. Және де өзінің үлесін
Уральск агрономаш мекемеси косуп отур. Ол жерде өрт сөндүргүч машиналар, арнаулуу коммуналдык техника, ауыл чарбачылыгына кажетти куралдар, жабдыктар чыгарылат. Батыш Казакстан машина жасоо мекемесинде мунай саласына арналган сепараторлор, мунайды айдауга септигин тийгизетин кыздыруу пештери, жалпы мунай саласына арналган курал жабдыктар чыгарылады. Булар өзүнүн үлөсүн өңдөө өнөркөсүбүндө, өнөркөсүп өндүрүшүндө үлөсүн косуп отур. Курулуш индустриясы тууралуу айтар болсок, быйыл 2 үй курулуш комбинатын иске коштук. Кубаттылыгы жылына 40 000 шаршы метр, экөөнүкү да. Бирөөнүн куну 2,5 миллиард теңге, экинчисиники 2 миллиард теңге. Германия жана Финляндия заводдору. Бул курулуш комбинаттарын иске кошкондон кийин кол жетимдүү баспана, халыкты тургун үй менен камтамасыз этүү маселесинде коюлатын суроолорду чечүүгө үлкөн септигин тийгизет. Казыркы таңда бир комбинат өзү 90 пәтерлик 2 үй салып жатыр. Экинчиси өзүнүн өнүмдөрүн сертификаттап курулуш салууга дайындалып жатыр. Жана биздин бул 2 мекеменин иске кошулуу менен ойлоп отурган жоспарларыбыз типтүү түрдөгү мектептер, бала бакчалар, тургун үйлөр менен коса казыркы таңдагы Орал каласындагы, Аксай каласындагы жалпы көп катарлы апаттуу жагдайдагы үйлөрдү жоюуга үлкөн септигин тийгизет деп сенемиз. Индустрияландыруу картасы аясында жалпы куну 287 миллиард теңгеге 36 жоба иске асып жатыр. Казыркы таңда 31 жоба иске кошулду. Сонун 22'си 70%дан жогору, 4'ү 50%дан жогору жана калгандары кабылданган жоспарга сәйкес өзүнүн жобалык кубаттылыгына чыгат деп сенип отурмуз. Республикалык картада 1 жоба, аймактык картада 35 жоба бар. Быйыл 360 жумуш орну курулуу менен жалпы куну 4 миллиард 200 миллион теңге курайтын 2 жобаны иске кошуу жоспарланып отур. Ол бирөө трансформатор чыгаратын завод, экинчиси жыйхаз заводу. 15-ci жылы жалпы куну 30 миллиард 400 миллион теңге курайтын тагы 2 жоба иске кошуу жоспарланып отур. Онун бирөө конденсат мекемесинин Евро 5 стандарты боюнча бензин чыгаратын заводдун өндүрүшү, экинчиси кубаттылыгы жылына 200 000 тонна болатын мунай өңдөө заводу. Быйыл 8 айдын корутундусу боюнча 1 миллиард 125 миллион киловатт электр кубаты өндүрүлдү облуста. Бул жерде айтып кетерин жагдай, дер кезинде кабылданган чаралардын натыйжесинде 54 мегаваттык газ турбинді электростанция кошулуп, башка да чаралар 2013 жылы 21% электр энергиясы импортталатын болсо, казыркы жагдайда 3,8% электр энергиясы импортталат. Энергетикалык тәуелсиздигин камтамасыз этүүгө толук жагдай бар. Жана да келеси жылы облусумузда казыркы таңда жүргүзүлүп аткан, курулушу жүргүзүлүп аткан 200 мегаваттык электростанциянын 100 мегаваты биринчи кезеңге кошулады. 18-ci жылы 2-ci 100 мегаваттык экинчи кезең кошулат. Бул да биздин энергетикалык тәуелсиздикти камтамасыз этүүгө жана артык электр энергиясын көрүш элдерге тасмалдап саудага чыгарууга мүмкүндүгүн береди. Кәсіпкерлік 2014-ci жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жеке кәсіпкерлікті қолдауға 1 миллиард 760 миллион теңге жұмсалды, инфрақұрылымды дамытуға 657. Қазіргі таңда облыста 47 400 шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері тіркелген, соның 27 мыңы белсенді түрде жұмыс жасап тұр. Онда 102 000 адам қызмет жасайды. Бүгінгі таңда 259 миллиард теңгеге өнімдер шығарылып, қызметтер көрсетілді. Жалпы несие сомасы және жеткізілген инфрақұрылымы 46 миллиард 800 миллион теңге құрайтын 346 жоба мақұлданды. Соң атқарылған шаралардың нәтижесінде 14300 жұмыс орны сақталды және 3000 жаңа жұмыс орны
ашылды. Елбасымыздың айтқан берген тапсырмасына сәйкес, әр облыс өзінің ерекшеліктерін ескере отырып даму керек. Мен жоғарыда атап өттім, Батыс Қазақстан облысы агроөнеркәсіптік облыс. Машина жасау мен өндіріспен қатар ауыл шаруашылығы да жақсы дамыған және де дамытуға мүмкіншіліктер зор облыс. Соны ескере отырып, біз қазіргі таңда ауыл шаруашылығын дамытуға басты назар аударып отырмыз. Бұған мемлекет тарапынан бөлініп жатырған қаржылық, әкімшілік қолдаулар үлкен көмегін тигізіп отыр. Бұл жерде мал шаруашылығымен қатар өсімдік шаруашылығын, бау-бақшаны дамыту біздің басты мақсатымыз. 8 айдың қорытындысы бойынша 44 миллиард 800 миллион теңгенің өнімі шығарылды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңіне қарағанда 7,5% артық. Соның ішінде мал шаруашылығы 32 миллиард, өсімдік шаруашылығы 12 миллиард. Егіс алқабы 507 мың гектарды құрады. Атап айтсақ, дәнді және бұршақ дақылдар 320 мың гектар, майлы дақылдар 37 мың, көкөніс 5,8%, картоп 4,5% және көп жылдық шөптер 138 мың гектарға егілді. Қазіргі таңда біз күздік бидайымызды, жаздық бидайымыздың барлығын орып, жинап, қамбаларға жинап алдық. 320 мың гектардың 70 мың гектары күздік егіс алқабы болатын. Күздік егістің өнімі гектарына 16 центнерден шықты. Жаздық пен санағанда орташа 8 центнердің айналасында өнім жинадық. Жалпы 232 мың тонна астық жинадық. Облыстың қажеттілігі 110 мың тонна. Бұл біздің өзіміздің ішкі қажеттілігімізді толық қамтып, қалғанын ауыл шаруашылық саласында кәсіпкерлердің өзін саудаға шығарып, саттыққа шығарып, өздерінің шаруаларын дөңгелетуге үлкен септігін тигізеді. Картоп, көкөніс, бақша өткен жылғы сәйкес кезеңмен қарағанда көрсеткіштер жоғары. Қазіргі таңда облыста 29 көкөніс сақтау қоймасы бар. Оның қуаттылығы 35 мың тонна. Және біз олмен тоқтап қалмай, жылдың аяғына дейін 4,5 мың тонна тұратын тағы да 2 көкөніс сақтау қоймасын іске қосамыз. Агробизнес 2020 бағдарламасының аясында ауыл шаруашылық кәсіпкерлеріне үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Сыбаға бағдарламасы мал экспорты әлеуетін арттыру жөнінде өңдеу өнеркәсібіне беріліп жатқан қаржылық көмектер, егіс алқабын кеңейту жөніндегі бау-бақша дән дақылдарды көбейту жөніндегі шараларды қолдана отырып, қазіргі таңда жоғарыда атап өткендей жетістіктеріміз біраз бар. Агробизнес 2020 бағдарламасының аясындағы инвестициялық субсидияның шыққан шығынның 20%-дан 80%-ға дейін қайтаратын мүмкіншілігін ескере отырып, қазіргі таңда облыстың кәсіпкерлерімен кеңестер жүргізіліп, әрі ауданда қазіргі таңда 220 жоба бар. Бұның шамамен инвестициялық субсидияны қажет ететін 600 миллион теңгенің үстінде қаражат қажет. Бұл өзінің осы саланы дамытуға үлкен көмек тигізетіні сөзсіз. Ірі қара малы етінің экспорттық әлеуетін дамыту бойынша 1077 бас шетелдік селекциялық асыл тұқымды мал әкелінді. Сыбаға бағдарламасы бойынша 334 шаруа қожалығы 3 миллиард 200 миллион теңгеге 17 мың аналық мал және 683 бас асыл тұқымды бұқашық сатып алды. 2014 жылдың 8 айы бойынша 1036 тонна ет және ет өнімдері экспортқа шығарылды. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті берілген тапсырма бойынша 2200 тоннаға жеткізу жоспарымыз бар. Етті, сүтті, жұмыртқаны өндіру өткен жылғы сәйкес кезеңінше 2,5, 1% және 15% өсімдер бар екенін атап өткім келеді. Және 17 мың бас мүйізді ірі қараға арналған 34 асыл тұқымды мал шаруашылығы, 9,5 мың басқа арналған 2 бордақылау кешені жұмыс жасайды.
Ауыл шаруашылығындағы инвестициялық жобалар жалпы 4 миллиард 100 миллион теңгеге 7 жоба іске асып жатыр. Бұның арасында атап өткім келгені батыс маркаламп күніне 1400 марканы соятын ет өңдеу комбинаты. Бұл бізге ауыл шаруашылығын дамытуға, атап айтқанда қой шаруашылығын дамытуға үлкен әсерін береді. Себебі мамандардың айтуынша еркек тоқтыны осы ет комбинатына өткізе отырып, аналық малдың басын көбейтіп, жалпы қойдың басын көбейтуге мүмкіншілік бар. Қазіргі таңда осы жобаны іске асырып жатырған инвесторлар облыстың ауыл шаруашылығындағы кәсіпкерлермен кездесіп, және Калмыкия Республикасының Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облысында осы ет комбинатына қажет тоқтыларды алу жөніндегі келісім шарттар, меморандумдар жасасып жатыр. Осы жылдың аяғына дейін құрылысы аяқталып, тесттік түрде 90 айында қосамыз деген ниетіміз бар. Оның сыртында Көбілей мекемесі ауысымына 10 тонны етті құрайтын 70 ірі қара малды соятындай сою орнының құрылысын жүргізіп жатыр. Жайық ет мекемесі 220 миллион теңгеге тәулігіне 20 тонна өнім шығаратын, ет шұжық өнімдерді шығаратын жалпы ассортименті 60-тың үстінде комбинатын іске қосты. Қазіргі таңда Самара, Саратов, Орынбор қалаларында өзінің ет шұжық өнімдерін саудаға шығарып жүр. 2011-14 жылдары пайдаланылмай тұрған 1 миллион 25 мың гектар анықталды. Соның ішінде қазіргі таңда 585 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. 343 мың гектар ауыл шаруашылық алқаптарын шаруаларға қызметтерін атқару үшін қайтадан берілді. Тұтынушылық бағалар индексі жалпы инфляция 4.6%, соның ішінде азық түлік тауарлары 4.9%, азық түлік емес тауарлар 5.8%, ақылы қызметтер 3.2% құрады. Бұның барлығы республикалық көрсеткіштерден әлдеқайда төмен. Және инфляцияны болдырмау, азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында облыс орталығында, Орал қаласында, аудан орталықтарында жәрмеңкелер өткізіп, ол жерде тауар өндірушілер арадағы адамдарды қоспай тікелей өз өнімдерін тұтынушыларға да жеткізетін мүмкіншілік алып отыр. Соның нәтижесінде 10-15 кейбір тауарлар 20% базарға қарағанда арзанын сатылып жатыр. Сыртқы сауда айналымы 6 миллиард 291 миллион доллар құрады. Бұл өткен кезеңге қарағанда 18% артық. Сыртқы сауда айналымы атап өткендей 6 миллиард 291, соның ішінде кеден одағын қоспағанда басқа елдермен 5 миллиард 878 миллион доллар, кеден одағы елдерімен 412 миллион долларды құрады. Экспорт 40 миллион доллар, импорт 351. Бұл жерде айта кетер статистикалық деректерді қарағанда сәйкесінше қазіргі таңда импортымыз азайып, экспортымыз көбейіп келе жатыр. Бұған Евразиялық одақ, кедендік одақтағы сауда саттық тетіктерінің әкімшілік кедергілердің азайтылуы өзінің септігін тигізіп отыр. Негізгі капиталға салған инвестициялар 139 миллиард теңгені құрап, өткен кезеңмен 25% өсті. Соның ішінде орындалған құрылыс жұмыстарының көлемі 40 миллиард теңгені құрады. Бұл сәйкесінше кезеңмен 27% көп. Соның нәтижесінде 144 мың шаршы метр тұрғын үйді іске қосуға мүмкіншілік алдық. Орташа айлық жалақы 3899 теңге. Ағымдағы жылы 7765 жұмыс орны ашылды. Жыл аяғына дейін тағы да 1066 жұмыс орнын ашу көзделіп отыр. Жастар практикасына 1262 адам
жолданды. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы жүзеге асыру үшін 4 миллиард теңге бөлінді. Соның ішінде бірінші бағытқа 2 миллиард 200, екінші бағыт кәсіпкерлік дамыту 1 миллиард теңге, және жұмыс беру үшін қажеттілік шеңберінде оқыту және қоныс аудару арқылы жұмысқа орналасу көмектесуге 614 миллион теңге бөлінді. Бағдарламаға 4084 адам қатысты, 4272 адам жұмысқа орналастырылды, 422 адам шағын несие алды. Жастар практикасына 1097 адам, әлеуметтік жұмыс орындарына 1588 адам жолданды. Оқуға кәсіпкерлік негіздеріне 500 адам, еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтарға қайта даярлауға 905 адам жолданды. Облыста әлеуметтік қолдау 547 мүмкіндігі шектеулі азамат жұмыспен қамтылды. Жалпы облыста 25400 адам мүмкіндігі шектеулі азаматтардың санын құрайды. Соның ішінде еңбекке жарамдысы 15700. Тұрақты түрде жәрмеңке ұйымдастырылып тұрады. Соның нәтижесі ретінде осы аталған көрсеткіштерге жетуге мүмкіншілік болды. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы бойынша мүмкіндігі шектеулі 22 адамға несие берілді, шағын несие. Соның ішінде 19-ы өзінің ісін ашты. Жұмыссыздық деңгейі 5% құрайды, 16673 адам. Аз қамтылғандар отбасы қабылданған шаралардың нәтижесінде 1075-тен 876 отбасыға төмендеді. Қазіргі уақытта еңбекақы берешегі бар 3 ТМ министрліктің берген есебіне сәйкес бір мекеме бар. Уральск-Гордострой берешегі жұмысшылардың алдында жалақысы 6 300 000 теңге. 3 шақты комиссия тұрақты түрде өткізіліп отырады. Ол жерде борышы бар компаниялармен бірге борышы болуы мүмкін қиын жағдайы бар мекемелердің басшылары да шақырылып есептері тыңдалады. Қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы шеңберінде 2014 жылы 6 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Ол жалдамалы тұрғын үй құрылысы, жас отбасыларға арналған және де тұрғын үй құрылысы жинағы қатысушы тұрғын үй құрылысы бағыттарына жұмсалды. 2013 жылы 8 үй іске қосылып 859 пәтер берілсе, биыл 11 үй қосып 1064 пәтер жоспарланып отыр. Және де келесі жылға іске қосылатын үйлердің негізін осы биыл салып кетуге мүмкіншілігіміз бар. Облыс халқының 85.3% орталықтандырылған сумен қамтамасыз етіледі. Соның ішінде ауыл тұрғындары 73% құрайды. Биыл 7 сумен қамту нысанын іске қосқаннан кейін 5200 тұрғыны бар орталықтандырылған 5200 адам орталықтандырылған сумен қамтамасыз етіледі. Табиғи газбен қамтамасыз ету көрсеткіші 86.7%. Қазіргі таңда 23 елді мекенге 12000 халқы бар. Биыл нысандар біткеннен кейін бұл көрсеткіш 87.6%-ға келеді. Бұл жұмыстар тұрақты түрде іске асып келе жатыр. Облыстағы 444 елді мекеннің 155 елді мекені орталықтандырылған сумен қамтамасыз етіледі. Бұл жоғарыда атап өткендей 70 ауыл тұрғындарының 73%. Жылыту маусымына дайындық қабылданған жоспарға сәйкес жүргізіледі. Бұл шараларға 4 миллиард 700 миллион теңге бөлінді. Республикалық бюджет облыстық және коммуналдық мекемелердің өз қаражат есебінен 14,5 шақырым жылу желісі, 15 шақырым су құбыры және кәріз жүйесі, 2680 шақырым электр желілері жөнделді, қайта жаңартылды және салынды. Қазіргі таңда облыстың 646 білім беру нысаны, 428 денсаулық сақтау нысаны, 361 әлеуметтік нысан және орталықтандырылған жылумен қамтамасыз ету көп қатарлы үйлердің барлығы жылу маусымына дайын. Автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 6500 шақырым
6500 құрайды, соның 1300 километрі республикалық маңызы бар, 5200 километрі бұл облыстық және аудандық маңызы бар жолдар. Соның қазіргі таңда былтыр елбасының берген тапсырмасына сәйкес үкімет қомақты қаражат бөліп, соның нәтижесінде қазір бұрын 6 аудан орталығына жол болмайтын, қазіргі таңда Шыңғырлау және Қаратөбе аудандарына асфальт төселіп, 23 километр Қаратөбе бағытында, 17 километр Шыңғырлау бағытында облыс орталығымен асфальтты жолмен жалғайтын қатынас бар. Және де жолдың өзіндік құнын төмендету мақсатында Қаратөбе, Жаңағала, Шыңғырлау аудандарында Қаратөбеде 5 километр, Жаңағала 4 километр, Шыңғырлауда 6 километр ауыл ішілік жолдарының құрылысы немесе күрделі жөндеу өткізілді. Бізді мазалаған мәселе аэропорт еді. Қазіргі таңда Орал аэропорты жабық, себебі ұшу-қону жолағының күрделі жөндеуі өткізіліп жатыр. Бірінші қыркүйектен бастап 15-ші қарашаға дейін бетонды жамылғымен 15-ші қарашадан кейін қандай болса да типтегі әуе кемелерін қабылдайтын жағдайдағы ұшу-қону жолағы болады. Екі кезеңге бөлінген, жалпы бұл жұмыстарды атқару үшін республикалық бюджеттен 6 миллиард теңге бөлінген болатын, екі кезеңге бөлінген. Биыл өзінің қазіргі параметрлерін сақтай отырып, ұзындығы 2400 метр, ені 43 метр осы ұшу-қону жолағын жөндейміз. Келесі жылы бұны ұзындығын тағы да 400 метрге ұзартып, жалпы 2800 ватт енін тағы да 3 метрге үлкейтеміз. Сонда бізде қандай болмасын типтегі самолеттерді қабылдауға жаңа заманауи аэропортымыз болады. Орал қаласындағы жолдарды жөндеуге 2013 жылы 2 миллиард 200 миллион теңге бөлініп, 29 шақырым жол жаңадан салынып, немесе күрделі жөндеуден өткен болса, биыл Орал қаласында 4 миллиард 900 миллион теңге бөліп, шамамен 40 шақырым жолдарды жөндеп, және күрделі жөндеуден өткізуге жоспарлап отырмыз. Жұмыстар аяқтала келді. Жылдың аяғына дейін құрылыс кезеңінің біткенге дейін осы жұмыстарды бітіреміз. Білім беру саласында мектепке дейінгі білім берумен қамту бойынша облыс 96% көрсеткіші бар. Ұлттық бірыңғай тестілеуден 2013 жылы 78.15 болса көрсеткішіміз, Алматы, Астана қалаларынан кейін 3-ші орында болсақ, биыл 81.25 балмен 4-ші орында шықтық. Облыста қазіргі таңда 2 балабақша құрылысы жүріп жатыр. Бұл Жәнібек ауданындағы 290 орындық балабақша, бұл КПО BB компаниясының әлеуметтік инфрақұрылымды дамытуға бағытталған қаражатын есебінен жүріп жатыр. Және Орал қаласының Зашаған кентінде 360 орындық балабақша. Ағымдағы жылы 2 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Бұл Орал қаласындағы Зашаған кентіндегі 1200 орындық мектеп және Жаңақала ауданының Жаңақала елді мекенінде 100 орындық жатақханасы мен 600 орындық мектептің құрылысы. Облыста 3 ауысымдағы мектеп жоқ. Апат жағдайда жылдың басында 6 мектеп болатын, соның 2-уіне күрделі жөндеу өткізіп, 4-уінің жаңа құрылысын жүргізіп жатырмыз. Осы жылдың аяғына дейін бітіріп, іске қосамыз. Қазіргі таңда Орал қаласында тұрғындардың наразылығын білдіріп жүрген 2 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Бұл Мичурин елді мекенінде және Деркөл кентіндегі. Бұл жұмыстар жаз уақытында неге жасалмады? Қазір оқу процесіне кедергі келмей ме деген сұрақтар жиі туындайды. Бұл қаражаттың келуіне байланысты және ерекшелігі, бұл атап өтетін 60-шы жылдары, біреу 63-ші, біреу 70-ші жылдары салынған 2 мектеп сол жылдан бері бір де күрделі жөндеуді өткізбеген. Осы берілген қаражатты мүмкіншілігін пайдалана отырып, біз күрделі жөндеуді өткізіп жатырмыз, бірақ оқу процесіне ешқандай кедергі келіп жатырған жоқ.
автобустармен баска мектептерде окууду уюмдаштырып, автобус уюмдашкан түрдө полицейлердин карауы менен ушундай процесс окуу процессине зыян келмей жүрүп жатыр. Агымдагы жылы 15 билим берүү нысанына күрдөлүү жөндөө өттү. Аталып өткөн 6 апаттуу жагдайдагы мектепти жоюу жана осу күрдөлүү жөндөөгө барлыгы 3 миллиард 48 миллион теңге бөлүндү. Жогоруда атап өттүм, улуттук бирыңгай тестилөөдөгү көрсөткөн көрсөткүчтөр жакшы көрсөткүчтөр. Бул окуучулардын, ата-аналардын, устаздар коомунун бирлешкен эмгегинин жемиши. Мугалимдер ар дайым өздөрүнүн биликтиктерин арттырып отурады. Облустагы билим деңгээлин арттыруу орталыгында Билим министрлигинин уюмдаштырган жана де болашак багдарламасы боюнча 12-13 жылдары 15 мугалим чечилге барып тагылымадан өтүп келди. Мектеп жасындагы дамуу мүмкүндүгү шектеулүү балаларды инклюзивдүү билим берүү менен камтуу 55% курайт. 2013 жылы 42% курайт. Балаларга инклюзивдүү билим берүүгө жагдай жасаган мектептер саны 33 бирликке артты. Казыркы таңда 161 мектеп инклюзивдүү билим берет. Облыста 14 техникалык жана кәсіптік білім беру ұйымдары 15 мамандық бойынша дуальдық оқу жүйесінің элементтерін пайдаланады. Дуальдық оқу жүйесін пайдалану жөнінде 32 өндіріс орындарымен келісімшарт жасалды. Қазіргі таңда тығыз байланыста. Облыстағы білім беру ұйымдарына педагогтардың жетіспеушілігі 108 адамды құрайды. Бұл математика, орыс тілі, химия пәндерінің мұғалімдері. Биздин Орал қаласында педагогикалық колледж бар. Соның мүмкіншіліктерін республикамыздың басқа да білім беру саласында оқу орындарының түлектерін облысқа шақырып, осы адам жетіспеушілік мәселелерін күнделікті бақылауда ұстап отырмыз. Денсаулық сақтау саласы бұл үшін 21 миллиард 400 миллион теңге жұмсалады биыл. Соның ішінде ағымдағы жылы облысқа 63 жас маман келді. Оның 32-сі ауылдық жерлерге жіберілді. 2013 жылы 126 адам келген болатын жас маман. Бұл жерде де дәрігерлердің біліктілігін арттыру курстарынан әрдайым өтіп отырады және болашақ бағдарламасы бойынша 2013 жылы 15 адам, 2014 жылы 7 адам, соның 5-і барып келді, 2-ін тағы да жіберу жоспарланып отыр. Бұл алыс жақын шетелдерге Оңтүстік Корея, Израиль, Россияның оқу орталықтарында өздерінің тәжірибелерін арттырып, ел көріп, өндіріс тәжірибе өздерінің әріптестерімен тәжірибе алмасуға және келіп, сол жинаған тәжірибелерін өзінің әріптестеріне беруге үлкен септігін тигізеді. Аталған қаражатты тиімді қолданудың нәтижесінде сәби өлімі 12%, туберкулезбен ауру 18, туберкулезден өлім 27% төмендеді. Облыста ана өлімі жоқ. Мәдениет саласында 700-ден астам мәдени өнер және демалыс нысандары халыққа қызмет көрсетеді. Биыл 4 миллиард 100 миллион теңге бөлінген болатын. Бұның барлығы жаңадан салуға, мәдениет үйлерін күрделі жөндеуден өткізуге, ағымдағы жөндеуден өткізуге және халықтың арасында мәдени шараларды өткізіп тұруға қолданылып келе жатыр. Биыл жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп, сараптамадан өтіп, келесі жылы орталық облыстық кітапхананың құрылысын бастауды жоспарлап отырмыз. Кітап қоры 1 миллион кітаптан асатын кітапхана жаңа заманауи талаптарға сай салынады. 1524 спорт объектілері жұмыс жасайды. Елбасының бұқаралық спортпен айналысатын азаматтардың аясын кеңейту жөніндегі тапсырма халық арасында, жастар арасында, жоғары арнаулы оқу орындарының студенттерінің арасында мектепте кеңінен боялып келе жатыр. Соның нәтижесі ретінде Сочида болған қазір
оңтүстік Кореяда Инчхонда болған жарыстарда біздің спортшылар жақсы көрсеткіштерін көрсетіп келе жатыр. Қазіргі таңда біздің екі байдаркадан есуден екі алтын медаль біздің қоржынымызда, Қазақстанның қоржынында. Және бір азамат дзюдошы бір күміс медаль иеленді. Республикалық бюджеттен бөлінген қаражатқа 160 көрермені бар Жымпиты және Қаратөбе елді мекендерінде спорт кешенін салынып жатыр. Биыл қаланың Деркөл кентінде спорт сауықтыру кешенінің құрылысын аяқтап іске қосамыз. Жастар саясаты. Биыл 5008 адам жоғары оқу орнын бітірді, соның 83% жұмысқа орналасты. Және арнаулы оқу орындарын 8263 адам тамамдап, 4300-ы жұмысқа орналасты. Бұл жерде президенттің берген тапсырмасы әр жасты өзінің мектеп бітіргеннен бастап жоғары оқу орындағы оны бітіргеннен кейін бақылауға алу жөніндегі тапсырмасы жіті бақылауда. Ресурстық орталық ашылды, жастар саясатымен айналысатын басқарма, ішкі саясат жалпы әкімдіктің өкілдері ақсақалдармен бірлесе отырып осы мәселелерді шешу жөнінде шаралар қабылдап келе жатырмыз. Я прошу прощения. Я закругляюсь уже. Да, можно да. Мы перейдем к вопросу, потому что времени немного. Хорошо. Енді айтар мәселе істер көп. Бұның барлығын өздеріңіз көріп білу үшін Батыс Қазақстан облысына келіп өз көздеріңізді көру үшін сіздерді облысқа шақырамын. Әрқашан күтеміз өздеріңді. Қысқаша осы сұрақтарыңыз болса жауап беруге дайынмын. Рахмет. Пожалуйста, Тенгри Ньюс. Здравствуйте. Тенгри Ньюс, информационный портал Асиль Сатаева. Вот первый вопрос касается состояния дорог в вашем регионе. Вот и в интернете везде имеется информация о том, что Западный Казахстан, в Западном Казахстане самый высокий показатель по состоянию дорог, это 52%, они находятся в неудовлетворительном состоянии. Вот есть районы, где асфальтового покрытия вообще не было. Вот сейчас могу даже назвать Касталовский, Женебекский, Бакиординский и Женагалин. Жанагалинский. Вы также сами неоднократно поднимали вопрос вот, по данной теме, просили 22 миллиарда тенге года два назад на ремонт дорог. И вот сейчас вот в ваших раздаточных материалах говорится о том, что более 7 миллиардов тенге выделено на ремонт дорог. Этих денег хватит ли и когда решится вот проблема? Что вы сейчас делаете для того, чтобы улучшить положение? Вот? По поручению главы государства правительство выделило... Планируют выделить 20 миллиардов тенге, в том числе 6 миллиардов в этом году и по 7 миллиардов в 2015-2016 году. Если такая сумма будет выделяться, по крайней мере, на районные центры мы дорогу построим. На самом деле, то, что вы сказали, это действительно факт, это есть у нас. Но в своем докладе я уже отметил, что осваивая выделенные средства, в этом году мы заканчиваем дорогу Шенгерлауский район, райцентр Шенгерлау и Каратюбинский. Два районных центра у нас будет с дорогами. И внутрипоселковые дороги в одном 5, в одном 6 километров. И по направлению названных районов Жангала тоже идет работа. Касталовка, Жанибек, Орда тоже планомерная работа идет. Эта дорога является республиканской значением дороги. И республика тоже свою работу выполняет. Если такими темпами идти, то через 4-5 лет мы будем иметь хорошие дороги во все районные центры нашей области. Еще один вопрос. Вот в вашем регионе жители платят за один кубический метр газа почти 17 тенге, когда в соседних городах Актюбе и Атырау эта сумма не превышает 7 тенге. Вот объясните разницу и ожидается ли, может быть, снижение там? Стоимости на газ. Это вопрос часто возникает. На самом деле потребители платят за один кубический метр 16,61 тенге за один кубический метр. Да, разнятся. Но основная причина состоит в том, что в Актюбинске и Атыраусской областях и Мангистау перерабатывающая мощность находится в той же области, во-первых. А у нас технологически это связано с Оренбургским газоперерабатывающим заводом.
И на сегодняшний день Министерство энергетики, правительство и во время посещения премьер-министра этот вопрос тоже обсуждался, высокие тарифы, рассматривать пути решения этого вопроса. Помимо этого, у нас, как выше отметил, 46% всего добываемого газа республики добывается в Западном Казахстане компаниями КПО «МИВИ» и «ЖАИКМУНАЙ». Мы сейчас проводим с обоими компаниями работы, чтобы на социальные нужды направлялись необходимое количество газа. Потребление у нас в зависимости от сезона времени от 800 миллионов до миллиарда кубических метров. И этот вопрос прорабатывается. Это системный вопрос, и мы этим вопросом занимаемся. Когда будет решаться окончательно, я здесь вот с этой трибуны я не могу сказать, потому что это сложный вопрос. Даже если строительство ОДА, это технологически сложный вопрос. Но этот вопрос и правительством, и Министерством энергетики, и акиматом держится на контроле. Угу, благодарю. Пожалуйста, Уилл Ниш. Добрый день, Диляра Аленова. Могли бы вы прокомментировать ситуацию с водоснабжением? Стало известно, что из 444 населенных пунктов сельских подключено к центральному водоснабжению только 154. Как ведется работа с решением данной проблемы в других населенных пунктах? Если известно, что с начала программы Акбулак уже было потрачено более 4 миллиардов тенге. Спасибо большое. Область, я как отметил, имеет площадь 151 тысячи квадратных километров. У нас на один квадратный километр приходится по 4 человека в среднем. Я в своем докладе отметил, да, из 444 сельских населенных пунктов 155 пользуются централизованным водоснабжением, что составляет по отношению к сельским населенным пунктам 35%. Но в этих 35% проживает 73% населения, сельское население. И у нас 6 населенных пунктов пользуются привозной водой, остальные локальные источники используются. И как было отмечено, в этом году мы заканчиваем водообеспечение 7 населенных пунктов, и еще 5200 человек могут воспользоваться услугами чистой воды, будут потреблять чистую воду. Угу. Благодарю за сказок, пожалуйста. Қайырлы күн, Нұрлан аға. Бізде екі сұрақ бар, жас қазақ газетінен, Төлен Тілеубай. Біріншіден, мынау, сіз үнемі халыққа, баспасөзге жабық жүресіз. Әлде қуыстанатында бір кемшілігіңіз бар ма? Осы жабық әкім болуыңыздың сыры неде? Екіншіден, Батыс Қазақстан облысы билігі кәсіпкерлермен, журналистермен жиі-жиі жанжалдасумен ерекшеленеді. Сіз журналистермен, кәсіпкерлермен тіл табыса алмай, әкімдер рейтингінің ыңғай соңында жүресіз. Бұған не себеп? Екінші сұрағымыз, мынау сіздің облыста, сіз басқаратын облыста шешілмеген әлеуметтік мәселелер көп екен. Соның ішінде облыста 10 мың адамға 27 дәрігерден келеді екен. Біздің мәліметтер бойынша. Сондай-ақ облыстағы орта мектептердің 40%-ға жуығы арнайы дайындалған бөлмелерде оқып жүр екен. Сонда сіз әкім ретінде елбасы алдыңызға қойған әлемдегі дамыған 30 елдің қатарына ұмтылған елдің ұл-қыздарын оқыту мәселесін қалай шешесіз? Рахмет. Мен кешірім өтінем, бірінші сұрақ бірден қойылғасын, егер мен бір сұрақ жіберіп қойыпсам, маған бағыттап отырыңыз. Бірінші сұрақ не болды? Жабық па? Сіз неге үнемі халық, баспасөзге халыққа жабық әкімсіз? Бұл енді кезінде көтерілген мәселе, жабықсыз деп бір атау тағып қойды. Негізі оған баға беретін журналистердің өзі. Менің жұмысым айтып өткенде жаңа рейтингке қатысты тағы бір мәселе қойылды ғой. Үнемі соңғы жағында жүрсіз деп. Өткен жылы келгенде де осы сұрақ журналистерді жиі толғандырады. Неге рейтинг төмен, неге жабықсың деген. Сол жерде де айтқан болатын. Мен жұмысыма баға беретін президент, президент әкімшілігі, үкімет, жалпы халық. Соның ішінде өздеріңізді. Бірақ мен өзім, өз ойым бойынша прессаға, бұқаралық ақпарат құралдарына жабықпын деп есептемеймін. Бір әзілеңі бар. Екі адам жартылай бір стаканда тұрған жартылай толтырылған стаканға екі пікір екі адамнан. Біреу айтады, мынау жартылай бос дейді. Екіншісі айтады, мынау жартылай толық дейді. Сол сияқты бұл жерде қажет ақпаратты бұқаралық ақпарат құралдарға мерзімді беріліп отырады баспасөз қызметінде. Өзімнің іссапарларымен облыста, елді мекендерінде, қалада болғанда салынып жатқан құрылыс нысандарын тексеріп, солармен танысу барысында қойылған сұрақтарды әрқашан жауап беріліп отырады. Сондықтан мен сізбен сөз жарыстырмаймын, ашықпын жауапқа деп. Қажетті деңгейде қарым-қатынас бар.
қарым-қатынас бар. Екінші сұрақ, рейтингке жауап бердім ғой. Неге төмендеген? Мектептерге қатысты, сосын мектептерге қатысты. Расында да ондай мектептер бар. Жаңа баяндамада мен өзім айтып өттім, осы жылы біз Оралда екі құрылыс комбинатын іске қостық. Сонда осы типті түрдегі мектептерді салу, типті түрдегі балабақшаларды салу, жалпы әлеуметтік ғимараттарды салу жоспарымызда бар. Қазіргі таңда типтік жобадағы жобалық сметалық құжаттамалар жасалып жатыр. Осыны қолдана отырып, бұл бір күндік мәселе емес, мүмкіндігіміз келгенше басымдылықтарға сәйкес осы мәселелерді шешеміз. Тағы қандай сұрақ болады? Дәрігермен қамту. Дәрігермен қамту ғой. Дәрігермен қамту. Қандай шаралар қабылданып жатырғанын мен баяндама барысында айтып өттім. Жас мамандарды Асфендияров атындағы Алматыдағы медициналық университетінен, Ақтөбедегі медициналық университеттен, Ресейді бітіргендерді біз шақыра отырып, еліміздің түкпір-түкпірінен жас мамандар келіп жатыр. Былтыр 129 келсе, биыл 63 келді. Соның 30-дан астамы ауылдық елді мекендерге кетті. Пожалуйста, ТДК, Каспрадо, вы на очереди. КАС-42, Бибигуль Сажанова. Скажите, пожалуйста, вот вы сейчас озвучили цифру, что 15 ноября Уральский аэропорт все-таки откроется. Уверены ли вы, что за полтора месяца это будет готов? Это первый вопрос. И второй вопрос. В последнее время, в этом году, в особенности урожайный год на криминальную... Какой год? Вот этот год урожайный на криминальный фон. Каждый день практически происходит убийство, пропадают люди, там Каркула, вот Айдану девушку недавно нашли. Что ДВД области делает по этому поводу, предотвращение такого разгула? Насчет аэропорта, я как уже отметил, с 1 сентября закрыт, 15 ноября у них заканчивается срок ремонтных работ. И по утверждению специалистов, после 15 произойдет приемка и... К концу ноября мы возобновим рейсы. Это первый этап. Этап в ходе ознакомления с строительством ремонта взлетно-посадочной полосы, она показывает, что очень хорошие, высокие темпы осваиваются. И это будет один из лучших взлетно-посадочных полос нашей республики, по утверждению специалистов. Это будет бетонная полоса, необходимая техника, мобилизована и работает. Бетонно-растворный узел, необходимые материалы, щебень, цемент, все в достаточном количестве. И темп работ, и погодные условия позволяют закончить к отмеченному сроку. Касательно второго вопроса, увеличение преступности. Департаментом внутренних дел, как и министерством, принимаются меры для предотвращения. Если посмотреть статистику, то раскрываемость особо тяжких и вообще преступлений, она снижается по сравнению с прошлыми годами. Вы сами знаете, министерство изменило методику регистрации 3 или 4 года назад. И тогда раньше не регистрировались мелкие кражи, кражи телефонов. И когда ввели новую методику, рост преступности, показатели роста преступности, всплеск был большой. Но на сегодняшний день, я считаю, что сотрудники, работники правоохранительных органов, в том числе Департамента внутренних дел, работают слаженно и оперативно, и благодаря этому раскрываются особо тяжкие преступления и вообще преступления. Ну, а наличие преступления, почему эти преступления происходят, это уже риторический вопрос. Большое спасибо. Казахстанская правда, Биньюз. Готовимся. Добрый вечер. Асхат Ниязов, Казахстанская правда, интернет-портал. Нурлан Аскарович, такой вопрос. Уже после начала учебного года в области закрылись две школы на капитальный ремонт. Почему происходит поздний ремонт школ? По-моему, я, если не ошибаюсь, в Уральске это было. И, в общем, сколько в регионе школ не готовы к учебному году? Спасибо. Школы все готовы к учебному году. Действительно, поселки Мичурин и поселки Деркуль города Уральска происходит капитальный ремонт. И мы эти работы закончим Мичурина, Деркуля в ноябре, а Мичурина в декабре.
Почему поздно началось? Во-первых, надо отметить, что эти школы были построены в 60-е и 70-е годы. И с момента строительства там не производился ни один раз капитальный ремонт. И капитальный ремонт производится по программе занятости, дорожной карте занятости 2020. И сэкономленные средства, были сэкономленные средства, чтобы эффективно осваивать, начали эти работы, но, к сожалению, средства пришли позже, и мы начали, есть тендерные процедуры, позднюю работу капитальных ремонтов. Но вместе с тем на учебный процесс она никоим образом не влияет. Организован подвоз детей для получения знаний в другие школы города, организованный подвоз, там привлечены сотрудники дорожной полиции, и определенный дискомфорт, конечно, есть, но мы считаем, что лучше немножко потерпеть и учиться в хорошей школе, чем вот 40-50 лет не ремонтировать его. И таких школ очень много. Это не зависит от наличия проектно-сметной документации. На сегодняшний день у нас есть проектно-сметная документация на более 20 школ на ремонт. Почему мы не делаем больше? Потому что бюджетная процедура предполагает проект сметная документация действительно в течение 3 лет. После 3 лет, по истечении срока, если работа не производится, тогда необходимо пересчитывать эти показатели. Угу. Пожалуйста, первый канал играть. Өзімнің қызметтік көлігімді отандық көлікке ауыстырам, және мен Капустиньяр ауылынан зардап шеккен тұрғындарға көмектесем, және мен президент ашып кеткен үдемелі индустрия бағдарламасы бойынша ашылған зауыт, жаңағы май зауыты, жылыжай, ешкі фирмасы жұмыс істемей тұр ғой, соларды іске қосамын деген уәде бергенсіз, осы уәделеріңіздің қайсысын осы бір жыл ішінде орындадыңыз? Ешкі фирмасын іске асыру жөнінде қазіргі таңда 131 ешкі алып келінді Венгриядан. Бірақ бұл мекеме индустриалды инновациялық бағдарлама аясында емес. Оның сыртында жеке кәсіпкердің өзінің қаражатына атқарып жатқан ісі. Қазіргі таңда ешкілер бар. Оның кепілдікке жетпеген қаражат алушының кепілдікке ғимараттары жетпей жатыр, соны қаржы іздестіруде өз тарапынан. Май зауыты бойынша, май зауыты тұрып қалған болатын. Оны қазір жыл басынан бері жаңа инвестор келіп, жергілікті инвестор Белес елді мекеніндегі астық өңдеу комбинатының иесі соны алып, май зауытын қазіргі таңда модернизация жүргізіп жатыр. 800 миллионның үстінде модернизация жұмыстарын жүргізеді. Соның нәтижесінде біз май зауытының жоспарлаған қуатына шығуға мүмкіншілік аламыз. Бүкіл орда шөнде не? Жылыжайлар. Іске қосылмаған. Бүкіл ордада ма? Жоқ, қай жерде екенін білмеймін, бірақ жылыжай осы Батыс Қазақстан облысындағы іске қосылмай тұрған. Іске қосылмай тұрған, қазір жаңа атап өттім мен, қуаттылығы 35 мың тонна болатын көкөніс қоймалары бар. Соның сыртында, шатаспасам, 54 жылыжай бар облыста. Оның қайсысы іске қосылмай тұрған, сіздің айтып тұрғаныңыз, Новинки поселкесінің қасындағы салынған жылыжайлар болуы мүмкін. Ол қазіргі таңда басынан сол жергілікті кәсіпкерлердің өздерінің жобасы болатын. Ол ешқандай бағдарламаға ештеңе кірген жоқ. Кәсіпкерлердің жобалаған істерінің барлығы 100% орындап кетуі қиындау. Сондықтан бұл өмірде жиі кездесетін жағдай. Ал көлігіңізді ауыстырдыңыз ба? Отандық көлік ауыстырамын дегенсіз. Отандық көлікті ауыстырамын деп уәде берген жоқпын. Қазіргі таңда ауыстырған жоқпын. Ал Капустиньяр... Рахмет. Давайте дадим возможность другим задать вопрос. Пожалуйста, радиоточка, ваш вопрос. Готовится Евразия. Радиоточка, передайте, пожалуйста, микрофон.
У меня вопрос касательно фотографии, которая была опубликована на новостном портале «Мой город», где вы во время сорочинской ярмарки пробовали украинскую горилку в окружении казаков. Ваше отношение к этой фотографии, потому что потом последовала как бы статья редактора газеты, что сотрудники аппарата Акима пригрозили, вот если даже цитировать, изолировать этот новостной портал. Прокомментируйте, пожалуйста. У меня отношение к этой фотографии нормальное. Мы все живые люди. Время от времени в гостях или где-то употребляем спиртное. Я не скрываю. Бывает, что выпиваем. Что скрывать? Это жизнь. А насчет того, что я выпивал в сорочинской ярмарке, раз пришел в гостях, гость, он слуга своего хозяина, кто приглашает. Всего одна стопка и столько возмущений. Вопрос, значит, снят. Пожалуйста, Первый канал. Каждый принимает решение своего, ввиду своего отношения к этому. Они посчитали, наверное, что это неправильно. А я считаю, что это нормально. Ничего страшного. Нет. Пожалуйста, спасибо, Первый канал Евразия. Здравствуйте, Первый канал Евразия, Лаура Кунекова. У меня такой вопрос. В этом году на развитие сельхозотрасли в Западно-Казахстанской области ежегодно увеличивается финансирование. В этом году было выделено более 4 миллиардов тенге, больше половины на развитие животноводства. Однако объем производства мяса в этом году в области уменьшилось на 1300 тонн. А производство молока на 2000 тонн. При этом экспорт увеличивается примерно в 2013 году на 2900 тонн. Нурлан Аскарович, скажите, пожалуйста, почему это происходит? У нас, наверное, разные статистические данные. Нам необходимо сесть и сверить эти данные. По моим данным, рост производства мяса, молока, яиц, она дает рост. Яйца, как я уже отметил, 1%. Мясо, если не ошибаюсь, 2,5%, и яйцо, молоко, 15%. Нам необходимо сверить эти данные. Откуда у вас эти данные? У меня официально статистические данные. Насчет того, какой вопрос был? Как увеличить экспорт, да? Вообще импорт, экспорт – это товарооборот, естественный процесс. Есть предприятия, которые потребляют и завозимое импортное мясо. Но вместе с тем, как я уже отметил, на сегодняшний день мы экспортировали 1034 тонн мяса и мясных продуктов. И план у нас 2200. И помимо этого, озвученные откормочные цеха, откормочные площадки, три откормочные площадки на 1600 голов и на сегодняшний день действующие на 9600 голов. Две откормочные площадки, они дадут свой эффект. Там откармливаются бычки до 18 месяцев и охлажденное мясо. И даст возможность увеличить экспортный потенциал мяса. Вместе с тем, в поселке Чапаево сейчас строится мясокомбинат по забою ягненков до 8 месяцев. И этот комплекс позволяет забивать день до 1400 ягненков. И это даст возможность, когда она выйдет на полную мощность, экспортировать или производить 5000 тонн баранины. Это хороший показатель. В принципе, они могут забивать еще и больше, если будет продукция. А продукция у нас будет, потому что на сегодняшний день инвесторы имеют соглашение с Республикой Калмыкия, сельхозтоваропроизводителями Республики Калмыкия, проводит работу по поиску потенциальных поставщиков Атырауской области, Актюбинской и в самом Западно-Казахстанской области. Это сработает. И те меры поддержки, финансовая поддержка, административная, которая оказывается в рамках Агробизнес 2020, в рамках программы СВАГА по увеличению экспортного потенциала, выше были озвучены цифры, что заводится племенной скот высокой продуктивности, она тоже даст возможность развитию этой отрасли. Давайте мы сверим это. Большое спасибо. Седьмой канал готовится. У кого? Уилмис, давайте. Седьмой канал.
Готов ли регион к отопительному сезону, да, в частности город Уральск? И какой долг сегодня населения перед компанией вот, отопительной? Какой что? Долг населения. На сегодняшний теплогенерирующие организации долг около 300 миллионов населения. Сам отопительный сезон, как он, готов в регион или нет? В докладе было озвучено, отопительному сезону регион готов. Были отремонтированы тепловые сети, сети канализационные, водопроводные, и необходимое количество твердого топлива и жидкого топлива завезено школам, социальным объектам. И здесь я хочу привести такой факт, что эффект газификации, она налицо. Если в 2010 году на социальные объекты для социальных нужд мы закупали 25 тысяч тонн угля, то в этом году мы закупаем всего 9 тысяч. И вот эффект газификации. Благодарю. И еще хотел бы сказать, что работы по подготовке к отопительному сезону – это системные работы. В прошлом году также были более 18 километров теплосетей магистральных и внутриквартирных квартальных сетей были отремонтированы. И в связи с этим в прошлом году у нас не было ни одной крупной аварии за счет увеличения прочности сетей. Понятно. Пожалуйста. Олег Рябченко, вот в начале года сообщалось, что на Карачаганаке будет действовать новая система разделения прибыли, согласно которой казахстанской стороне должно отходить порядка 80% от общей прибыли, и в течение года эта система должна была заработать. Вот как вы можете прокомментировать эту ситуацию? И второй вопрос, вот область все-таки приграничная с Россией, и неоднократно были факты утечки нефтепродуктов в Российскую Федерацию. Службы компетентные пресекали это. Если сейчас дефицит топлива в регионе, если есть, то как боретесь, если нет, то как удалось побороть? Первая часть вопроса – это специфический вопрос. В деталях может рассказать, наверное, представитель Министерства энергетики, потому что есть, существует такое понятие – триггер. Изначально распределение долей в проекте, да, в любом проекте, не только в Карачаганаке, она оговаривается в контракте. И по имеющейся, я могу дать общую информацию, по имеющейся информации уже Карачаганакский проект, он достаточно прибыльный проект. Это проект показывает, что в Казахстане можно работать. Климатический, инвестиционный климат хороший. И благодаря этому итальянские, американские, российские, английские компании пришли работать и вложили средства на разработку данного месторождения. И более детально, я считаю, представители министерства могут дать вам ответ. Касательно нефтепродуктов, да, был период, когда был дефицит нефтепродуктов, и даже была акция с выставлением машины перед областным акиматом. Благодаря принятым усилиям эта проблема на сегодняшний день регулируется под контролем. Есть заправки, кто напрямую завозит, с Российской Федерации, с других источников. Свободной продаже бензин есть, 92-й. В свою очередь, совместно с Министерством энергетики заводов Республики Казахстан отгружается необходимое количество горючего ГСМ, в том числе бензина, которое дает возможность нам регулировать эту ситуацию. Но вместе с тем я хотел бы сказать, что 92-й бензин регулируется, но 95-й не регулируется. И зачастую получается, что 95-й бензин есть, но мало кто наливает. И такой факт есть временами. И надо задуматься, разница там 20-30 тенге на литр. Люди, это и 92-й, и 95-й бензин потребляется с автомобилями, которые имеют высокую стоимость. Правильно? И иногда задаешься вопросом, вместо 92-го технологически можно заправляться 95-м. Почему не покупать 95-й? Но этот вопрос на сегодняшний день не стоит у нас в области. Временами в некоторых заправках ввиду ограниченности ресурсов вводится ограничение. Отпуск в одни руки 15-20 литров, но ситуация под контролем. Пожалуйста, Радель. Анар Бекбасова, Ротель. У меня первый вопрос, такое маленькое продолжение ранее прозвучавшего вопроса. Скажите, пожалуйста, почему вы не приняли меры
в отношении ваших сотрудников, которые угрожали редакции портала «Мой город». Ведь что значит изолировать? Мы все понимаем, да, что это значит. По сути, это превышение должностных полномочий. И второй вопрос. В последнее время были возбуждены уголовные дела в отношении нескольких хакимов. Не опасаетесь ли вы, что эта участь может постигнуть вас? Спасибо. Пожалуйста. От Сумы и от Бога это, не зарекайся. Да? Кто знает завтра, кого что ждет? Вы можете ответить, что выйдете из этого зала и с вами что случится? Не можете. Поэтому стопроцентную гарантию, как в свое время говорили, дает только госстрах, или как называлась эта организация. Да, были правонарушения, коррупционные правонарушения, были осуждены один заместитель акима района и 5 акимов сельских округов. Есть судебное решение, и этот факт не красит нас. Но проводится предварительная разъяснительная работа, чтобы впредь такого не было. Ставя вопрос качественно, своевременно освоения бюджетных средств, мы всегда говорим, если не можешь освоить, надо предпринимать превентивные меры, надо возвращать эти деньги. У каждого руководителя государственной службы стоит вопрос выполнение определенной задачи, возложенной на него согласно должностной инструкции, и в то же время качественно освоение средств. Вот эти два вопроса надо гармонично решать. Да, еще что? Давайте этот вопрос мы оставим немного на попозже. Пожалуйста, следующий вопрос. Мы вернемся к нему немного попозже, пока мы пройдем к нему. Беседа, нет, я отвечу. Беседа со своими коллегами была, но я не вижу необходимости, чтобы предпринять какие-то административные взыскания за это. Это, я считаю, что это не является ущемлением политики, редакционной политики моего города. Асилия Мабридинова, ТДК Хрегистрианаса. Аким Мырза, Батыс Қазақстан облысындағы бір проблема, ата-анасының қамқорсыз қалған жетім балаларының түлектерін баспанамен қамту мәселесі үлкен проблема болып отыр. Бүгінде шаңырақ жасөспірімдер үйінде 100 балаға арналған орында 2 есеге көп адам тұрып жатыр. Ал облыс жылына тек 2 пәтерден ғана береді екен. Осы мәселе кезекке тұрған кезек қозғалыссыз тұр. Ешқандай қозғалыс жоқ. Бүгінде осы проблема қалай шешілмек, сондай-ақ облыста қанша осында жетім балалар үйінің түлегі кезекте тұр? Облыста 1840 жетім бала кезекте тұр. Шаңырақ негізінен, сіз айтқандай, 106 орынға арналған балалар үйі. Бұл жерде 161 адам тұрып жатыр қазіргі таңда. Оның көбі 23 жастан асып кеткендер, баратын жері жоқ. Бірақ, айта кетерім, 2009 жылдан бастап 216 жетім балаға пәтер берілді. Соның 40-ы былтыр берілді. Былтыр 2-іміз 40 берілді. Рахмет, пожалуйста, ваш вопрос. Нұрлан Асқарұлы, қайырлы күн. Нұрболат Оспайұлы, 24 кезет арнасы. Сіздің облысыңыз енді Ресейдің бір емес бірнеше облысымен шектеседі. Қазір кедендік одақтан кейін Еуразиялық экономикалық одақ аясында 3 ел жұмыс істеп жатыр, яғни нарық үлкейді деген сөз. Сіздің Батыс Қазақстан облысының кәсіпкерлері осы орайда енді тауарлар жұтылып кетіп жатқан жоқ па деген сұрақ. Істеп жатқан жоқ па? Тауарлар енді нарық үлкейді ғой, Ресей мен Беларусьтің тауарлары келіп жатыр дегендей. Бәсекеге қабілетті жұмыс істей алып жатыр ма өңірдің кәсіпкерлері? Еуразиялық экономикалық одаққа қол қоюлардың алдында, кедендік одақ іске асардың алдында елбасының тапсырмасымен көптеген мемлекеттік бағдарламалар қабылданды. Атап айтсақ, бизнестің жол картасы 2020. Сол жерде екінші деңгейде банктен алатын несиені субсидиялауға, инфраструктураны дамытуға, өзіңнің өндірген өнімінді сыртқы алыс жақын елдерге шығаруға, сондай сияқты қолдаулар бар, нақты қолдаулар. Бұл бағдарлама көптен бері келе жатыр. Осы бағдарламаның тетіктерімен қолданған азаматтар өздерінің шаруаларын дөңгелетіп, бәсекелестікке қабілеттіліктерін арттырды. Бұл бір күнде ғана қойылған келісім шарт емес қой. Соның нәтижесінде қазіргі таңда алаңдаушылық бар кәсіпкерлердің арасында, бірақ біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Ал ол одақ болмайды.
кенеді одақ болмайды. Сонда олар таварларының сапасын арттырмай ма? Бәсекелестікке қабілеттілігін арттырмай ма? Арттырады ғой. Қалай болғанда да нарық заманында. Қазіргі замандағы кәсіпкерлердің алдында тұрған мақсат өзіндік құнын төмендетіп, сапасын арттырып, өзінің затын қабілеттілікке сай қылып шығару, я болмаса өзінің қызметін. Бұл әлемде болып жатқан процесс. Қаншама қарасаңыздар, алпауыт компаниялар жабылып жатыр. Себебі нарыққа шыдамай жатыр. Бірақ басқа елдерде жоқ бизнесті қолдау тетіктері біздің елімізде бар. Соны қолданған компаниялар, көптеген компаниялар өзінің аяғында тұрып, қазір заттарын, тауарларын Ресейге, басқа елдерге шығарып жатыр. Бұған мысал ретінде бізден жаңағы Калимвал дейді, мына тракторлардың иінді валын шығарады. Урал механикалық зауыты. Шыны пакеттерін шығарады, терезелерді. Ет шығарып жатырмыз жаңа. Кондитерлік өнімдер, кірпіш шығарып жатыр. Урал кірпіш зауыты. Ана қоспалар, мына азбестке үйдің ремонтын жасайтын қоспалар шығарып жатыр. Басқа көптеген тауарлар бар. Сондықтан бұл еуразиялық экономикалық одақта біз құрымыз екен, жоқ боламыз екен деп қайғыға сала бермей, осы жолдан қалай шығу керек, соны ойлау керек. Қалай болғанда да бәсекелестікті арттыру керек. Одақ болмағанда да осыны істейді. Солай ғой. Қазір қарасаңыздар өмірден кім мемлекеттің берген қолдауын және өзінің біліктілігін, білімін қолдана отырып, соны ұштастыра білген азаматтар тасы өрге домалап жүр. Рахмет, Қазақстан заман, СТВ готовимся. Ассаламу алейкум, жеке. Қазақстан заман халықаралық газетінен Нағашыбай Қабылбек. Менің сізге қойын деген сұрағым, енді сіз үнемі мемлекеттік тілдің мерейін көтеріп жүрсіз, ол үшін сізге рахмет айтамыз. Елбасының тікелей бұл да тапсырмасының бірі ғой, облыс әкімдеріне беріліп отырған. Сондықтан сізге қойын деген сұрағым, мынау сізді көркем әдебиетпен мысалы өлең жазады дейді, осы жөнінен айтасыз. Қолдың бос уақыты болмайтын шығар, енді кейде болғанда осындай шығармалармен айналып тұратыныңыз рас па? Өлең жазбаймын, бірақ жазылған жақсы өлеңдерді оқуға мүмкіндігі болса есте сақтауға тырысамын. Себебі бұл рухани азық. Кімнің болса да өзінің жүктелген міндеттері бос уақыты азайтады. Сондықтан бар жаңадан шығып жатқан ескідегі бар әдеби шығармаларды, фильмдерді, поэзияны оқып, сонымен танысып жүрген әр адамның өзінің меніңше ойлаймын жеке міндеті, жеке талдауы. Себебі қатардан қалмау керек. Дүние болып жатыр. Жалғыз ғана біздің қазақстандық қазақ ақын жазушыларын емес, басқа да ұлттарды, дүниежүзілік классиктерді жаңадан шығып жатқан әдеби саласындағы азаматтардың шығармаларын оқу әркімнің өзінің ісі деп ойлаймын. Бірақ өлең жазбаймын. Пожалуйста, СТВ. СТВ телеарнасы, менің сұрағым мына еңбек миграциясына байланысты. Жалпы сіздің облыста бүгінде басты проблеманың бірі ол жұмыссыздық мәселесі. Соның салдарынан облыстағы азаматтар еріксізден шетелге барып нәпақа табуға мәжбүр болып жүр. Алайда шетелдіктер осы сәтті пайдаланып, біздің азаматтарымыздың құжаттарын тартып алып немесе еңбектерін бермей қойып жатқан фактілер өте көп. Осындай фактілерді болдырмас үшін жұмыссыздықтың алдын алатын нақты бір жоспар бар ма? Еңбек миграциясы заңды құбылыс. Әр адам өзінің қай жерде, қандай табысқа, қандай шарттарда жұмыс жасауға өз таңдауын өз жасайды. Сондықтан қай жерге барып жасаса да, біздің қазір жоғары технологиялы компанияларда Қазақстанда шетелде алған білімінің тиімді қолданып жүрген осы дүниежүзілік алпауыт компанияларда біздің қаншама қазақстандықтар жүр. Ол да еңбек миграциясына жатады. Біз еңбек миграциясы деген кезде кей кездері тек қана қара жұмыспен айналысатын азаматтарды ғана еске аламыз. А жаңағы компанияларда жоғары технологиялы, жоғары білімді азаматтар жұмыс жасап жүрген, оны еңбек миграциясына кей кездері алмаймыз. Сондықтан бұл заңды құбылыс. Кім қай жерде қалай жұмыс жасағысы келсе, жұмыс жасауға құқылы. Бұл жерде жаңа мен атап өттім, облыста жұмыссыздық 5%. Жұмыс жоқтан емес, көп жағдайларда жұмыс бар, жұмыс жасағысы келмегеннен болып отырған жұмыссыздық бар. Әр мемлекеттік органның басшысының өзінің азаматтарды қабылдау кестесі бар. Соған келген азаматтарды бір мынандай жағдай болды, мысал ретінде айтып өтейін. Тепсе темір үзетін бір азамат келді. Менің үйде күн көрісім жоқ, қызым мүгедек, сол ауылда отырмын, ауыл әкімі көмектеспейді деп. Мен айтам, ауыл әкімі
Түк көмектеспейді. Жоқ, көмектесет, ол қоғамдық жұмыстарды береді. Андай-мындай жұмыстарды береді, бірақ оны мен істемейді. Мен айтам, неге? Ол деген арам еңбек дейді. Неге арам еңбек? Ол әйелдердің жасайтын жұмысы дейді. Сонда қандай жұмыс болу керек? Ол еңбектің арам адалы бар ма? Ол барып өзінің маңдай терімен тапқан қаражаты. Ол әйелдердің істейтін жұмысы, сондықтан мен істемеймін бұл. Еркекке ондай жұмыс деген намысқа болмайды. Менің намысым артып қояды. Сондықтан жаңа айтқан 5% жұмыс болмаған емес. Жаңадан кәсіпорындар ашылып жатыр, жаңа мемлекеттік бағдарламадың. Кейбіреулер шаруа қожалықтарын өздері ашып жатыр. Бұрындары біреулердің қарамағында жұмыс жасап жүрсе, соны тапқан еңбегіне мал басын көбейтіп, соны өзінің нәпақасын алып шығып, өзінің еншісін алып шығып, жаңадан дөңгелетіп, жаңадан шаруа қожалықтарын ашып жатқандар бар. Жағдай қолайлы бар. Оны облысқа келіп, өзіңіз соны көруіңізге болады. Два последних вопроса, пожалуйста. БАК КИЗИТ и Мегаполис. Готовимся. Аға, сәлеметсізбе, БАК КИЗИТ порталы, Аяу Мұртай. Жаңа айтып кеткеніңіздей, осы келер жылына бензин өндіру, мұнай өңдеу саласы іске асырылады көптеген жобалар деп айттыңыз. Соған байланысты осы республикамызда көптен бері жанар жағармай тапшылығына орай қоғамдық көліктегі жолақылар қымбаттап жатыр. Осыған қатысты сауалым енді. Батыс Қазақстандағы қоғамдық көліктегі жолақысы қалай болады? Қымбаттай ма, әлде бұрынғыша қала ма? Қоғамдық көлікпен көлікті ұйымдастыру азаматтарға жүру-тұруын ұйымдастыру мекемелердің басшылары сол жүру бағасын 87 теңгеге дейін көтеру ұсыныс жасап отыр. Қазіргі таңда 60 теңге. Бұл әрине жанар жағармайдың да әсері бар. Жаңа автобусты, техникалық паркты жаңарту керек, оған күрделі жөндеу керек, объективті түрдегі шығындар. Осыны ескере отырып, қала әкімі жанынан комиссия құрылды. Өздерінің 87 теңгеге дейін көтеру ұсыныстары не себептен көтереді? Соны саралайды, содан кейін шешім қабылдаймыз. Рахмет, завершайте. Бұның сыртында айта кетедім, біз зейнеткерлерге, ауған соғысына қатысқандарға, басқа да топтағыларға жергілікті бюджеттен жолақсыз жүруге қаражат бөліп отырмыз. Рахмет. Газета «Мегаполис», Жамиля Каримова. Скажите, пожалуйста, какие сейчас основные проблемы возникают при приватизации? И можно ли, допустим, приватизировать какие-то такие объекты, к примеру, там городской парк культуры или скверик какой-нибудь? По плану приватизации на 2014, 2015, 2016 годы у нас стоят 16 объектов. В этом году мы уже 3 предприятия приватизировали. Это Уралжир, предприятие, которое занималось составлением документов, и которое было составление земельных актов, которое было в составе городского акимата. Она передана конкурентной среду. Второй, Бірлік Малзауыты, это компания, которая занимается разведением едельбайской породы овец. Она тоже передана доля полностью, сейчас мы не имеем. И третье, это баня номер 3 в городе Уральске. Это вы, наверное, знаете, обрушение крыши было. Мы его полностью сейчас передали конкурентную среду, и инвестор на сегодняшний день проводит бетонные работы по закладке основания и будет строить баню. Основное требование передачи коммунальных предприятий конкурентную среду – это сохранение сферы деятельности, направления, чем он занимается. Баню 100% отдали конкурентную среду, мы сказали, там будет баня. И цены должны быть приемлемые. Касательно городского парка Кирова, городе Уральска. Да, этот объект стоит у нас. Я выше отметил, что 16, в этом году 3, в следующем году 7 и в 2016 году 6 объектов. Городской парк, если не ошибаюсь, в 2015 году стоит вроде. Но выставляя этот объект в конкурентную среду, мы ставим основным требованием, чтобы она сохранила свой профиль. Доступность парка, порядок, все те условия, которые на сегодняшний день созданы для отдыха
горожан. Это основные требования. Руслан Скарович, буквально две минуты у нас осталось. Последний вопрос. Услышали, пожалуйста, возьмите микрофон. По итогам этого года сохранится ли добыча нефти? Потому что в этой экономической ситуации очень важно сохранить добычу нефти. И вот в прошлом году вы рассказывали о том, что Западно-Казахстанская область готова проводить, ну, как бы экспансию нефтесервисных компаний, чтобы, ну, дополнительную прибыль в бюджет и развивать сервис региональный. Как вот с этим вопросом сейчас помогать сделать? Добыча нефти, все предпосылки для, по крайней мере, сохранения добычи газового конденсата и объема газа, она есть, и увеличение тоже есть предпосылки. Бурятся новые скважины, с ремонта вводится старый фонд скважин, и я думаю, этот темп сохранится. Презентацию вы видели, и горнодобывающая отрасль имеет положительную динамику развития, и то, что вы сказали, машиностроение. Она тоже имеет 14% машиностроения, отрасль машиностроения имеет положительную динамику. Что этому предшествует? Те заводы машиностроения, которые я уже отметил, Уральский завод «Зенит», ЗКМК, Уральский агрономаш, гидроприбор, и у нас планируется вот в производственных площадях завода «Омега», бывшего завода «Омега», организация производства трансформаторов. Все это, в конечном итоге, даст нам возможность сохранить эти темпы и по возможности нарастить, увеличить динамику. Уважаемые коллеги, на этом мы завершаем наш брифинг. Позвольте поблагодарить вас за активное участие, а также поблагодарить нашего гостя. Нурлан Аскарович, вам большое спасибо. Всем спасибо, всего доброго. Спасибо.